Сәлем, бүгін кез келген наннан жасауға болатын жұп-жұмсақ сыр қосылған гренки дайындаймыз. Алдымен сырды жұп-жұқа етіп кесіп аламыз. Сырдың кез келгенін қолдансаңыз болады. Ал егер сыр созылып тұрсын десеңіз, сапасына қарап алғаныңыз жөн. Келесі нанды турап дайындаймыз. Батон, булка нан болмай жатса, лепешка нанын қолдана беріңіз. Батон мен булка нанды видеода көрсеткендей тураймыз, бір рет соңына дейін кеспейміз, ал лепешканы тек қана ортасын ғана кесіп дайындаймыз. Енді жұмыртқаны бір ыдысқа жарып, тұз қосып жақсылап араластырамыз. Тұз көп салып қоймаңыз, өйткені кез келген сыр тұзды болып келеді. Келесі нанның арасына сырды салып, жұмыртқаға аунатып аламыз. Отта тұрған табаға қуыруға арнап сұйық май құямыз. Май кішкене қызғаннан кейін нанды салып, екі жағын қызартып қуырамыз. Май қатты қызып кетпеу керек. Май қызған жағдайда сырты тез пісіп, ортасындағы сыр толық ерімей қалады. Бұл оңай рецепт, көп адам жасай алатын, бірақ көпшіліктің ойына арасына сыр салып қуыру келе бермейді. Нан қызарғаннан кейін міндетті түрде салфеткаға қоямыз. Артық май салфеткаға сіңеді. Өте дәмді шығады, жасап көріңіздер.